Армысыз, қадырлы көрермен. Жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Алдымен елдегі ахуалға тоқталсақ, Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше елімізде індет жұқтырғандар саны 41.065 адамға жетті. Бұл жалпы мәлімет, яғни бұған симптомсыздардың да қосылғанын ескерте кетейік. Сырқаттан жазылып шыққандар саны 13.558 адам, өкінішке қарай бұл індеттен 188 адам көз жұмды. Дәл қазіргі уақытта дерттен деп ауру асқынып тұр. Көпшілігімізде тұмау, дене қызуының көтерілуі, үй жағдайында ем дом алып жатқан баршаңызға дәрігерлік ақыл кеңес болсын деп біз студиямызға дәрігер терапевт Ақбота Қамбарбек қызын шақырып отырмыз. Ақбота ханым, қош келдіңіз. Дәл қазіргі уақытта бірінші сүтемелетіп сұрақтарымды қоймастан бұрын сіздің денсаулығыңыздың қалай екенін сұрақ қояйын. Денсаулығыңыз қалай жалпы? Аллаға шүкір, денім сау. Жақсы. Енді мынау бұл вируспен, я, осы әріптестеріңізде айтып жатыр, жоғары жақтағы жаңаға денсаулық сақтау министрлігінен де қаншама айтылды. Бұл вируспен біз бірінші рет кездесіп тұрмыз. Қиындығы да бар. Десек те, қазір біз вирустан бұрын өкпенің екі жағының қабынуы, пневмония туралы көп айтып жатырмыз. Бұған дейін бұл ауру осыншалықты қауіпті ме еді? Пневмония туралы айтатын болсақ, ең әуелі қазақша жалпы тілмен айтқанда өкпенің қабынуы дейді. Бұл диагнозды біз білеміз бұрыннан, емдеп жүрміз, бірінші рет кездесіп отырған жоқпыз, таныспыз. Бірақ қазіргі жағдайда, қазіргі болып жатқан эпидемиологиялық жағдайға байланысты, қазіргі таңда болып жатқан пневмонияның ерекшелігі бұл жерде қоздырғыштың мүлдем басқаша болуында, және бұл аурудың клиникасының өте жылдам өтуінде, және ерекше өтуінде, және ем-домның кішкене бұл клиниканың өзгеруіне байланысты, ерекшеліктеріне байланысты болып отыр. Асқынудың өте тез болуына байланысты, және тағы бір айта кететін ерекшелік, жас ерекшелікті таңдау бар бұл аурудың. Соған байланысты кейбір қиындық жағын мәселелер болып тұр. Пневмония ауруына қатысты. Бұған дейін дәл осы өкпе қабынуымен ауырған адамдарды біз тезірек жазып алатын едік. Я, жаңағы сары суын алыпты деп жататын едік. Дәл қазіргі уақытта бұл өте қиын болып тұр. Бірінші күні басымыз ауырады, жөтелеміз деген сынды. Екінші күні жаңағы ауруханаға барамыз, жатамыз. Үшінші, төртінші күні тіпті өмірмен қош айтысып жатқан жандар да бар. Балалардың арасында бұл ауру қаншалықты қауіпті? Балалардың арасында қазір жоқ емес, бұл аурудың тіркелген жағдайлары бар бізде. Бірақ баланың бір ерекшелігі... Бұл көп пе? Мысалы, мен өзім аймақтық дәрігер ретінде қазіргі таңда, мен нағыз цифра бойынша айтайын, жалпылай айтпай, менің аймағымда 4 бала, 3-ші ата-анасынан қатынас болған, бір балада коронавирус инфекциясы оң нәтижелі, бірақ 4-ші де 5 симптомы, яғни симптомы жоқ, клиникасы жоқ түрде өтіп жатыр. Бұл балалар үй жағдайында, қазір динамикалық бақылауда. Ал пневмонияның өкпенің қабынуы не себептен қазіргі таңда жеделі, күрт ауыр түрде болып жатыр? Себебі бұл қоздырғыштың, вирустың морфофункционалды деңгейде әсер етуінің өте ерекше болуына байланысты қанның ұйығыштығының, қанның сұйылту дәрежесінің бұзылуына байланысты өте асқынған түрде өтіп жатыр. Бұрын біз пневмонияны, мысалы, рентген арқылы көріп, үй жағдайында амбулаторлы, стационарлы, жартылай стационарлы жағдайда емдеуге болатын еді, қорықпай. Қазіргі кезде ерекшелігі пневмония тіпті рентгенде де көрсетпейді. Тек қана өкпенің компьютерлі томографиясы кезінде ғана біз пневмонияның асқынған түрін көре аламыз. Соған байланысты қазіргі кезеңде халық арасында сұраныс өте көп, диагностикалық мақсатта өкпенің рентген жасауына, өкпенің компьютерлік томография жасауына оған арнайы көрсеткіштер болады. Біз сол жағдайда ғана диагностикалық мақсатта инструменталды тексеруге жібереміз. Ақбота ханым, осы жерде біз жаңағы атын атамаймыз, я, жаман ауру дейміз жаңағы, ол ісік мәселен мида болса, сол басымызда түсіру арқылы біз оны қоздырып аламыз дегенде бір қауіп болатын. Бұл ауруларда. Ал дәл қазіргі жағдайда мына өкпені
түсіру арқылы біз оны қоздырып алмаймыз ба? Бұл қауіп өте қате деп айтсам болады. Себебі біз таразының екі жағына салыстыруымыз керек. Яғни қорықпай рентгенге түсіре берсек болады. Әрине, бізге жаңағы сәуленуден қорқады көбінесе. Сәуленуі маңызды ма? Әлде коронавируспен пайда болған пневмонияны дер кезінде анықтап, соны емдеген маңызды ма? Әрине, таразының екінші жағында пневмонияны дер кезінде анықтап, сол дұрысырақ. Сәулелендіруден қорқып отырғанша. Себебі неғұрлым ерте ажыратып, диагнозды ерте ем бастасақ, нәтижесі де жақсы болады. Жақсы. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирде қызмет етеміз, сондықтан қандай да бір студия қонағына мазалап жүрген сұрақтарыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 400109. WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін іске қосылған. Хат жолдаңыздар, қоңырау күтеміз. Енді айтып келе жатырмыз, я осындай ауру бар, сақтанайық деп мейлінше. Қалай сақтанамыз? Я, осыдан бастайық. Қазір емдом айтарымыз. Аурудың алдын алу дейсіз ғой. Аурудың алдын алу ең бірінші, қазір барлығымыз теледидардан да көріп жүрік. Халық аузында да, барлық бұқаралық ақпарат құралдарында да айтылып жатқан жағдай ең бірінші дистанцияны, яғни арақашықтықты сақтау. Екіншіден мейлінше өзіңізді сыртқы қоршаған ортадан, адам көп қарым-қатынаста болған жерден аулақ сақтау мейлінше. Үшіншіден, бәріміз пенде адам болғаннан кейін шығуымыз керек, жұмыстарымыз бар, міндетті түрде маскаңызды, бетпердеңізді тағыңыз. Оны 2 сағат сайын ауыстырыңыз. Ыңғайы келсе, қолыңызға міндетті түрде перчатка киіңіз. Немесе өзіңізбен бірге антисептик ұстап жүріп, қолыңызды мейлінше әрбір есіктің тұтқасын ұстағаннан кейін, әрбір қолдың бір қатынасы болғаннан кейін өңдеуге тырысыңыз. Үшіншіден, өзіңізбен бірге міндетті түрде қолыңызда, қасыңызда, сөмкеңізде су, жай ғана су, қара суды алып, соны ішіп, ауызды шаюға, бетті шаюға, яғни неғұрлым сұйықтықты көп ішуге тырысыңыз деп айтқым келеді. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, содан кейін жалғастырайық. Көрермен, сіз байланыстасыз, тыңдап тұрмыз. Алло. Тыңдап тұрмыз көрермен, сауалыңызды қоя беріңіз. Амансыз ба? Ақпотығанымға сұрақ қоюға болады ма? Әрине, әрине. Құрметті Ақпотығаным. Құрметті Ақпотығаным. Тыңдап тұрмыз. Мен бұрын екі жақты өкпе пневмониясын ауырғанмын. Жазылды болдым. Енді қазіргі кездегі жағдай бойынша сол өкпе ауруына шалдығы мүмкін бе? Мүмкін бар ма? Рахмет, сұрағыңыз түсіндім. Сауал түсінікті ме? Пневмониямен қай кезде ауырдыңыз? Бұрында ауырдым деген қай кезде ол? Көрермен, желідесіз бе? Неше жыл бұрын ауырдыңыз? Қанша уақыт бұрын ауырдыңыз деп сұрап жатырмыз? Мерзімін айқындай кетсеңіз. Жақсы, енді бұрындары дегенде, мәселен, енді бір жыл бұрын деп алайық біз енді. Көрерменіміз үзіліп кеткен екен. Бұндай жағдайда бұл кісінің қорқынышын түсініп тұрым, яғни бұрын менде пневмония болды, қазіргі кезде менде қауіп бар ма деген сөз. Оны қорқатын қауіпі жоқ, себебі ол кезде болған пневмония, ол мейлі бір апта, екі апта, жарайды бір жыл бұрын болса, ол сіздің пневмонияңыз бәрі орнына келді, өкпеңіз қалыпты. Оның қауіпі жоқ. Әрине, егер сіз барлық сақтық шараларын жасасаңыз, ал коронавирус жұқпасымен қатынаста болсаңыз, жұқтыру қаупі әрине жоғары. Және бұл кісінің дауысынан қарасам, жасы ересек адамға ұқсайды. Сол үшін мейлінше тек қана сақтық шараларын жасау керек. Ал бұрын пневмония болдым деп қорқудың әзірге қаупі жоқ. Қатынас болмай. Жаңа тіркелген вируспен, COVID-19 бен пневмонияның екеуінің симптомдары бірдей ғой. Сонда да жөтелу, тамағының ауруы, бастың ауруы, дене қызуының көтерілуі деген сынды. Иә, жалпы вирусты жұқпаға қатысты аурудың белгілері ұқсас, тек кішкене ғана ерекшеліктері бар деп айтам. Жалпылай жаңа халықтың арасында ең бірінші орындағы шағымы мұрын мен дәм сезудің жоғалуы дейді, иә? Немесе ол жаңа иіс сезу нервтерінің зақымдануына байланысты. Мысалы, пневмония кезінде бұндай көп болмайтын. Қазіргі кезде осы құсу, бас ауру өте көп, ерекшелігі бар әрине жоғары. Ақбота ханым, көрермендерімізге мынаны түсіндіре кетейікші. Дәл қазіргі уақытта түннің салқындығы, күннің ыстығы, түннің салқындығы ол да әсер етіп жатыр ғой мына тұмаудың өршуіне. Әрине. Қазір көпшілігі мұрнынан су ағу,
және мына тамағының ауруы болып жатыр. Кершение дейді ғой. Бірақ менде жөтел жоқ дейді. Дене қызуының көтерілуі жоқ дейді. Тыныс алуының барлығы жақсы дейді. Дәл осындай симптоммен тамақ ауырып, мұрыннан су ағып жүрген азаматтар пневмония ауруына шалдығып қалуы мүмкін бе? Шалдығып қалуы мүмкін, егер ол қазіргі кезден, осындай шағым болған кезден өзіне дұрыс күтім жасамаса. Дер кезінде өзін оқшауламаса, әрине асқынуы болу мүмкін, оған ешкім 100% айта алмайды, болмайды сізде деп. Себебі пневмонияның немая дейді, үнсіз деген түрі болады, жөтелсізде өтеді. Яғни тікелей өкпеге вирустың барып орналасып, сол жерде зақымдануына байланысты да болуы мүмкін. Кейде болып жатады, тек қана өкпенің компьютерлік томографиясында біз пневмонияны көретін жағдайлар. Тек қана әлсіздік болу мүмкін. Немесе тек жай дене температурасы болуы мүмкін. Осыған байланысты. Енді дәл қазіргі уақытта жалпы ел ингавирин, тамифлю, зитмак, ергоферон іздегендер халық ішінде өте көп. Өте көп. Енді осы жерде айтайықшы, бұл дәрілердің дәрігердің рұқсатынсыз беріле бере ме? Сосын олардың көмегі қаншалықты? Так, бұлардың барлығы басқаша айтқанда вирусқа қарсы препараттар дейді. Вирусқа қарсы препараттар әрине қазір дәріханаларда өте көп. Олардың барлығы дәрігердің рұқсатынсыз сатылады. Себебі бұл жерде айта кететін жағдай, біз емдеген кезде дәрігерлерде өзіміздің протоколымыз, яғни барлық емнің диагнозына қарай емдеу протоколы болады. Сол емдеу протоколында қай препарат көрсетіледі, сол препаратты біз жазамыз. Ал егер халықтың өз тарапынан барып дәріханада ұсынған вирусқа қарсы дәрілерді ала беру, менімше ол дұрыс емес. Себебі ол дәрілердің ішінде жай ғана түк әсері жоқ, түк көмегі жоқ дәрілер бар. Эффект плацебо деген болады, яғни ауру осы дәріні ішем жақсы болам деп ішіп жақсы болып кететін. Яғни ол науқастың өзіне өзі деген жаңағы самовнушение дейді ғой, өзіне өзі ойына алып мен емделем, мен жазылам деген тарапынан болуы мүмкін. Бірақ жаңағы сіз айтқан дәрілердің ішінде мен тек айта кетерім, тамифлю деген дәріні айтқым келеді. Негізгі құрамы асельтамивир дейді. Бұл жаңағы дәлелденген медициналық тұрғыда вирусқа қарсы препарат ретінде табылады. Көмегі көп болып тұр ғой бұл дәрінің. Көмегі бар, оны жоқ деп айта алмаймын. Оның басқаша аналогтары бар, мысалы, намидез деген түрлері бар. Ингавирин деп айтып жатқаныңыз, олардың барлығы бізде протоколда бар. Менің айтқым келетіні көбінесе ферондар дейді. Анаферон, виферон, генферон, риаферон деген препараттар көп әсері жоқ. Пайдасы жоқ. Сол үшін міндетті түрде тіпті вирусқа қарсы препаратты таңдауда дәрігермен кеңескен дұрыс деп ойлаймын. Ол біріншіден сізге уақытыңызды үнемдейді, екіншіден қаражатыңызға үлкен. Жақсы, Ақбота ханым, енді дәл қазіргі уақытта, мынандай қиын уақытта біз жай ғана дене қызуымыздың болмай тұмау тиіп ауырып тұрған болсақ жедел жәрдем шақыру қажет пе? Жедел жәрдем шақыру дене қызуы көтерілгенде. Себебі қазіргі кезде жаппай халық арасында вирусты жұқпаның белгілері болғандықтан ол мүмкін емес, барлығын бірдей қамту, көмек көрсету. Сол үшін қазіргі кезде емханалар онлайн типте, дәрігерлер, участок дәрігерлердің барлығы науқаспен, пациентпен телефон арқылы отыр. Кез келген тіпті дене қызу болмай, жай түшкіру, мұрыннан су ағу белгілері болса, дәрігеріңізге хабарласып, кеңес алып, сол кезде дереу ем бастасаңыз болады. Ал жедел жәрдемді шақыру керек дене қызуы болған жағдайда міндетті түрде, немесе қазір емханалардың барлығында сүзгі кабинеттер бар, арнайы жасақталған дене қызуы көтерілген науқастарды қабылдайтын, сол жерге барғандарыңыз дұрыс. Сізде дәл қазір қызметтесіз? Мен қызметтемін. Өзіңізге қарасты аймақ бар? Аймақ бар. Сізде сол онлайн жүйеде қызмет етесіз бе қазір? Қазіргі кезде менің қызмет жасауым, біз бізге түскен шақыртуларды сұрыптаймыз. Дене қызуына байланысты сұрақ анасымен сөйлесу арқылы, телефон арқылы, мысалы менде барлық қолымда контактылар бар, соған хабарласу арқылы телефон, егер дене қызу 3-4 тәуліктен жоғары болған жағдайда міндетті түрде үйге шақыртпай фильтр кабинетіне келу, немесе жедел жәрдем шақыруын талап етеміз. Ал баланың жасы өте кішкентай, немесе жай ғана түшкіру, мұрнынан су ағу белгілері болса, онлайн кеңес беруге тырысамыз. Себебі біз дәрігерлердің өзіміз науқаспен қарым қатынасты кішкене қазіргі кезде сақтауымыз керек. Себебі барлығымыз қазір біз жаңағы
вирусты тасмалдауш болуп эсептелем. Сол үшін мейлінше телефон арқылы кеңес берілген дұрыс. Желден де хат келген екен көрермендерімізден. Сәлеметсіздерме, өкпем ауырып тұр, сырыл бар. Енді маған өкпені түсіру керек пе дейді, жаңа рентгенге түсіру керек пе деп сұрап жатқан шығар. Сонда яғни екінші көрерменіміздіңкі, симптомсыз ауырғандар қанша күнде жазылады, жеңіл формамен ауырғандар 10 күнде жазылып кетуі мүмкін бе дейді. Бірінші сұраққа қатысты өкпем ауырып тұр, сырыл бар десе, міндетті түрде фильтр кабинетіне бару керек, немесе қазіргі кезде бізде кезекші дәрігерлер отырады қабылдауда, міндетті түрде хабарласу керек, 103 шақыру керек. Ары қарай дәрігер нұсқаулық өзі айтады, рентген жасау керек па, немесе анализ тапсыру керек сияқты. Екінші сұраққа қатысты, бұл аурудың инкубациялық кезеңі дейді, 2-14 күнге дейін. Сол үшін әр адам жеке тұлға, әр адам иммунитеті әр түрлі, әр қайсы бұл ауруды әр түрлі өткізеді. Жеңіл түрінің өзі біреуіне бір апта жеткілікті, екеуіне, екіншісіне екі апта жеткілікті. Сол үшін бұл тек қана индивидуалды ғана шешілетін сұрақ деп ойлаймын. Жақсы, түсінікті. Ақбота ханым, бұған дейін сіздің әріптестеріңіз дәл осы балаларға, кішкентай, сосын барлық азаматтарға қойдың майын қолдануға кеңес бермейтін еді. Иә, біз жаңағы нақты медицинаның жоспары, жолы, бағыты бойынша емделуіміз керек деп. Ал қазіргі уақытта қойдың майын пайдаланыңыздар, жеңіздер деп жатқандарға не айтасыз? Қойдың майы деген тұжырымға мен өзім негізі қарсымын. Себебі бұл ешқандай медициналық дәлелі жоқ. Оның ішінде балаларға беру майлы препарат, тыныш жолдарының бітелуі, өте көп асқынулар болған, тері тарапынан өзгерістер болған балаларда. Сол себептен мүмкін әрбір адам тарапынан өзінің бір жеке түсінігі қойдың майын ішу арқылы менде сауығу процесі тезірек болады деп. Әрине мен оған келсемін, күшті иммуна модуляторлық әсер бар, яғни иммунитетке көтереді. Бірақ оған дейін біздің қазақ осы қойдың майымен-ақ емделіп келді ғой. Оны қалай жоққа шығарамыз? Енді оны айту қиын. Мен ол кез заманда болмадым. Қойдың майын ішу арқылы нені емдеді білмедім. Ол заманда да өлім жағдай болды, ауру жағдайлар болды. Сол үшін оны айту әзірге қиын. Бұл медициналық тұрғыда протокол бойынша еш жерде жазылмаған, енгізілмеген, сол үшін дәлелденбеген нәрсеге менімше сенудің қажет жоқ. Нақты ақпаратты дұрыс жерден алған дұрыс деп ойлаймын. Жақсы, біздің санаулы ғана минуттарымыз қалды. Мен сұрақтарымды, көрерменнің көкейінде жүрген сұрақтарды жеделдетіп қояйын. Сізде мейлінше қысқа нұсқа жауап беруге тырысыңыз. Тағы бір көрерменімізден келген екен, 10 жастағы баланы педиатрға апарамыз ба, терапевтке ма дейді. Және бала ауырған жағдайда үйге қайсысын шақырамыз дейді. Бұл сұрақтың бір жақты несі бар, бала қай емханаға тіркелген біріншіден. Себебі қазір білесіздер, біздің қаламызда 2-3 емхана бар, соның ішінде мысалы бір емханада біздің білетініміз педиатр ғана қарайтын еді ғой балалардың барлығына. Бұрын 15 жасқа дейін педиатр дәрігер, 15 жасқа дейін, 14 жас 29 күн өткеннен кейін біз ол баланы терапевт дәрігерге өткіземіз. Қазіргі кезде Денсаулық сақтау министрлігі тарапынан ұсынылған жаңа режим немесе реформаға байланысты жалпы тәжірибелі дәрігерлер деген бар қазір бізде, ВОП дейді басқаша айтқанда. Бұл мамандар университетті аяқтап бітіріп шығып жатыр. Бұл дәрігерлер баланы 0 жастан туғаннан ересек қартайғанға шейін қарайды. Демек біздің ол дәрігерлеріміз әмбебап дәрігерлер болып тұр ғой. Әмбебап дәрігерлер. Сол үшін мысалы мен өзім екінші емхана тарапынан айтайын, екінші емханада жұмыс істеймін. Педиатр дәрігері 6 жасқа дейін ғана қарайды. 6 жасқа толғаннан кейін екпесін жасап баланы жоғарғы үшінші этаж дәрігерлері немесе жаңа жалпы тәжірибелі дәрігерге қаратамыз. Көрерменге жауап берейік. Педиатрға апарамыз ба, терапевтке апарамыз ба? 10 жастағы баланы терапевтке. Терапевтке апарамыз. Үйге қайсысын шақырған дұрыс бала ауырғанда? ВОП врач барады. Оған педиатр дәрігер болмайды. Жақсы. Келесі сұрағымыз, қымыз бен шұбаттың дәл қазіргі уақытта қандай да бір көмегі бар ма? Оған қандай кеңес бересіз? Қымыз бен шұбат шасаумал деп жатады қазіргі кезде. Мен өте қолдаймын. Себебі көп ауруларда дәлелденген, даже тіпті практика түрін жүзінде де біз өзіміз көріп жатамыз аурудың емдеу барысында өте жақсы әсері бар. Мен қолдаймын, ішуге кеңес беремін. Тіпті Америка, Англия ғалымдарының өзі дәлелденген қымыз шұбат саумалдың құрамында иммуномодуляторлық әсері өте күшті. Сол себептен өте
дұрыс деп ойлаймын. Мүмкіндік болса, эфир уақытына тағы да 1-2 минут қоссаңыздар, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қосып алайық. Қайырлы кеш көрермен, сізді тыңдап тұрмыз. Көрермен, сіз байланыстасыз. Өкінішке қарай үзіліп кеткен сияқты. Енді мынандай індет өршіп тұрған уақытта, білесіз, әлеуметтік желіде көсемдер де, шешендер де, тәуіптердің барлығы сіздің мамандығыңыздан да жоғарғы өзіне жаңағы маман сайлап алған азаматтардың жан-жақты кеңесі көп деп таралуда. Мәселен, ас содасын ыстық суға езіп, соның буына аузымызды ашып, ыстық ауасын жұтып отырсақ, бұл бізге дәл қазіргі уақытта көмектеседі. Я болмаса, пиязды екке бөліп табаныңызға тартыңыз. Спиртке дәкені шылап, ескеп жүріңіз деген сынды түрлі емдомдар қаптап кетті. Осы айтылған үш емдомның қандай да бір көмегі бар ма? Бірінші ассодасы. Ассодасын ыстық суға езіп, буын аузымызды ашып отырсақ. Ол басқаша айтқанда ингаляция дейді. Қазіргі бізде небулайзер деген аппараттар бар. Сол арқылы біз ингаляция жасаймыз. Жай ғана тұзды ерітінділермен 3%-дық, 1%-дық. Мына жерде айтылып отырған ассодасы дегеніміз бұл біздің натрий хлорид. Тұзды ерітіндіміз қауіптілігі жоқ. Бірақ мейлінше ассодасын емес, себебі ол тағамға арналған дәріханадан физиологиялық ерітінді немесе 3%-дық тұзды ерітінді қолданған дұрыс деп ойлаймын. Қазір екіншісіне қазір айтатын боламыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосып алайық. Көрермен, тыңдап тұрмыз. Байланыс өте нашар. Мүмкіндік болса, редакторларымыз бізге айтып жіберсеңіздер, қандай сауал болып жатыр? Көрермен, жөтел жоқ, өкпен кішкене сырылдап тұр дейді. Рентгенге түсіреміз бе, қайтеміз дейді. Алдыңғы сұрағымыз сынды ғой. Оны тек қана терапевт-дәрігерге бару керек. Жеке өзінің кеңес керек. Кеңес. Қарап көру керек, науқасының жағдайына байланысты. Көрсеткіш болса түсіреді. Жақсы, жаңаға айтылған пияз екке бөліп табанымызға тарту. Мен де естідім, мен де бұл ақпаратты көрдім. Пияз, сарымсақта бар. Оның ішінде пияз бен сарымсақтың құрамында организмге өте пайдалы фитонцид деген препарат бар. Бұл иммунитетті, жергілікті мұрын, тыныс жолдарының иммунитетін көмектеседі. Сол үшін, сол тарапта, бірақ оның тікелей әсері өте аз. Шай ғана, кішкене ғана мөлшерде. Сол үшін бұл жай халық арасында жүрген дәстүрлі емнің бір түрі болып есептеледі. Дәкені спиртке шылап, иіскеп жүруімізге бола ма? Дұрыс емес, керек емес. Не себепті? Себебі бұл жерде спирттің иіскегеннен сізге тыныс жолдарын керісінше тітіркендіріп зақымдауыңыз мүмкін. Мұрнымызда. Бұл тыныс жолындағы вирусты өлтіреді деген ол жай ғана қауесет пе? Жай ғана қауесет, ол спиртті иіскеу арқылы тыныс жолдағы вирусты өлтіре алмаймыз. Жақсы, біздің уақытымыз тамам. Ақбота ханым, енді соңғы сұрағымыз болсын. Дәл қазір біз парацетамол, яғни дене қызуын түсіретін дәріні және қанымызды сұйылтамыз деп аспирин дәрісін қолданып жатқанымыз бар. Күніне неше рет қолдануымыз керек? Осы жөнінде қысқа нұсқа кеңес айта кетсеңіз. Парацетамол препаратын балаларда баланың салмағына қарай педиатр дәрігер міндетті түрде есептеп беру керек. 15 миллиграмм килограмм есебінен максималды түрде 6-4 сағат сайын парацетамол препаратын беруге болады. Балаларда 3-4 рет күніне ересектерде 4 сағат сайын, 5 сағат сайын 6 ретке дейін беруге болады. Бірақ бұл препаратты қолдану ұзақтығы 3 күннен аспау керек. Аспирин препаратын күніне 2-1 таблеткадан ішсеңіз жеткілікті. Ақбота ханым, сізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Қауырт қызметіңіздің арасынан уақыт тауып, біздің студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап беріп, көрермендеріміздің сауалына да нақты кеңес беріп жатырсыз. Жақсы жаңалықпен ғана жүздесейік. Сізге де денсаулық тілейміз. Сау болайық, аман есен жүздесейік. Қадірлі көрермен, мен сіздермен осы жерде қоштасамын. Аман сау болыңыздар, ауырмаңыздар.